Мемлекеттік рәміздерді орнату үлу талаптары өзгерді. Жаңа ережеге сай елтаңбадағы Қазақстан сөзі латын қарпімен жазылуы тиіс. Сонымен бірге ту ілінген кезде жан жағында жарықшам орнатылуы керек. Бұл талаптар арнайы мамандар аудан ауылдағы мемлекеттік қызметкерлерге түсіндірді. Енді ауылдық жерлерде көбінесе біз мониторинг жұмыстарына шығамыз. Оларға тәжірибе жөнінде көмек көрсетеміз. Оларға туды пайдалану, біздің рәміздерді елтаңбаны қалай пайдалану, насихаттау жөнінде, біздің жастарымызды тәрбиелеу жөнінде осындай жұмыстар жасалып жатыр.